Қоғамның міндеті еңбекшілердің құқығын қорғап, қажетін өтеумен шектелмейді. Қоғам жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы келісімшартты сақтаумен, мемлекет бекіткен еңбек заңнамаларындағы баптарды жүйелі түрде жүзеге асырумен күшейеді, қалыпты дамиды. Ал қарапайым жұмысшының құқығын қорғап, мұң мұқтажын қаперге алу үшін құрылған кәсіподақ ұйымы да осы бағытта қызмет көрсетуі тиіс. Армысыздар, қадірмен ағайын, бірінші студия әдеттегідей тікелей эфирде өздеріңізбен мен Дүйсен Молдашұлы. Бүгінгі тікелей эфир барысында біз Жамбыл облыстық кәсіподақтар орталығының аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің төрағасы Төлепберген Мейрамбек Мылтықбайұлымен осы мәселелер жөнінде сұхбаттасатын боламыз. Мейрамбек Мылтықбайұлы, бірінші студияға қош келдіңіз. Рахмет. Өзіңіз де білесіз, 2014 жылдың осы 27 маусымында еліміздегі кәсіподақтар құрылымдық бағытына өзгертуге байланысты заңнамада біраз өзгерістер болды. Енді арада өткен бірнеше жылда осы жаңа өзгерістер қаншалықты өзінің оң нәтижесін берді? Жақсы. Мен осыдан бастасам. Өзі де жалпы кәсіподақ ұйымы жалпы жұртқа, көрермендерге жақсы мәлім ғой, бұл қандай қызмет атқаратыны. Егер де уақыт ұрпақтар кезеңімен салыстыратын болатын болсақ, ағы ұрпақ жақсы біледі, кейінгі ұрпақтар да. Енді қазір Қазақстанда қанша үкіметтік емес ұйымдар бар, солардың ішінде кәсіподақтың тарихи бай дәстүрі бар екен, ешкімді жоққа шығара алмайды. Енді сіз айтып отырған 2014 жыл 27 маусымдағы бұл кәсіподақтар туралы заң, енді соңғы заң, жаңа заң. Осы жаңа заңда осы кәсіподақтар ұйымының атқаратын қызметі және өкілетті олардың рөлі қалай болу керек деген бәрі ашып айтылған. Соның ішінде кәсіподақ ұйымы қалай құрылады, ол аумақтық кәсіподақ, салалық кәсіподақ және жергілікті локалды кәсіподақтар болып құрыла береді. Және өзіңіз де жақсы білесіз, кәсіподақтың бұл еркін демократиялық принциппен құрылатын нәрсе. Ол кәсіподақ ұйымы әр мекемеде бар және ол қай тұрғыда қандай салада өздерінің кәсіподақ ұйымдарын қалайды, солай жұмыс істейді. Бірақ бұлар кәсіподақ ұйымның бәрі бірігетін тұс бар. Осы уақытта біз мысалы Жамбыл облысында қазір 15 кәсіподақ, салалық кәсіподақ ұйымы филиалы болатын болса, осылардың бәрі Қазақстан Республикасының кәсіподақтар федерациясына біріккен. Өйткені республика тағы бір екеуі бар. Осы кәсіподақтар федерациясына қарайтын Жамбыл облысында қазір сол 15 салалық кәсіподақтың құрамында 120 мыңнан астам мүшесі бар. Енді қандай нәтиже береді деген кезде, жаңа заман ол заңмен мұның бұрынғы мазмұны қалды өзінде, бірақ жұмыс істеу тәсілінде өзгерістер болды. Оның ішіндегі қазір сіз жаңа бір сөз басын алып отқан кезде еңбек қатынастарын реттеу деген мәселе бар. Бұл енді еңбек қатынасын реттеу деген мәселе бұл енді бір ғана ұғыммен тұрмайды. Ол енді өзіңіз былай деп қарауға болады. Мысалы кез келген еңбек адамы бір ұжымға барғаннан кейін ол немен шайды? Әрине келісім шарт жасайды. Содан кейін барып ұжымдық шарт болу керек. Осының бәрін де талап қойды екі жақты. Жұмыс беруші және жұмыскерлердің мүддесін қорғайтын осы кәсіподақ бірлестіктері. Міне осы тұрғыда Қазақстанда қалай қазір? Осы биыл жылдың басында үкімет және жұмыскерлердің мүддесін қорғайтын жаңа бірлестіктер, кәсіподақтар және жұмыс берушілер осыларын атамекен кәсіпкерлер палатасылар қола қояды. Біздің Жамбыл облысында үш жақты келісім бар. Әкімдік және кәсіподақ ұйымының бірлестігі және кәсіпкерлер палатасы деген. Міне осы заңның аясында әріптестік, әлеуметтік әрекеттестік деген бар. Қазір осы үкімет және бізде 11 жыл атқару органы бәрі өзіге жұмыс істеуге мүмкіндік береді сізге. Әлеуметтік әріптестік арқылы өзі және талап қояды. Оның ішінде қазіргі өндірістік кеңестер деген бар. Бұл өндірістік кеңес деген жұмысты өнімді істеудің бірден бір шарты. Және ұжымдық шартты қалай көрсетеді. Егер де алып кәсіпорын болатын болса, осыған жылдық жыл бойында сіз қандай лайықты еңбек сапасын жақсартуға үлес қосуыңыз керек. Өндіріс иесі немесе өндіріс қожайыны немесе мемлекеттік органдар болатын болса, олар келіседі. Мысалы 10%-ға дейін жылдың аяғына дейін қосамыз осын деп. Әрине осы жердегі кәсіподақтың заңға сәйкес дегенде екі нәрсені ескеру болады. Жалпы кәсіподақ өзінің заңында өзіңізді еңбек заңнамаларын айтып отырсыз. Еңбек кодексі және кәсіподақтар ұйымы туралы заң біздің негізгі тірегіміз болып саналады. Енді жалпы кәсіподақ ұйымының негізгі міндеті бұл жұмысшылардың құқығын қорғау екендігін белгілеу түсінікті. Айтыңызшы, жалпы биыл жыл басынан бері осы мәселеге байланысты қанша азаматтарды қабылдап қанағаттандыра алдыңыздар? Біз осы сізбен сұхбаттасып отқан кезде Қазақстан кәсіподақтарының күні бір 10-10 маусым деген күн бар. Кәсіби мереке деп санаймыз. Осының қарсаңында біз өзіміздің Жамбыл облысының кәсіподақ орталығында қоғамдық қабылдау өткіздік. Сол қоғамдық қабылдауға сол жарты күн шамасында 50 шақты адам келді. Соларын енді сараптап көрсеңіз, оны зерделеп көретін болсаңыз, кімнің құқығын қорғауыңыз керек дегенде
кәсіподақтың араласатын еңбек дауы. Еңбек дауы ол болады. Болмай тұрмайды еңбек дауы деген кезде. Осын кәсіподақ сотқа дейін іс және сотқа сот болып жатқан кезде кәсіподақ ол қай тұрғыда араласады. Осы тұрғыда мен алдын ала ертерек айтып кетейін. Қазір Қазақстанның жоғарғы соты мен Қазақстанның кәсіподақтар федерациясының арасында татуласу орталығы деген ашылады. Сотқа дейін жібермеу керек. Еңбек дауын. Негізгі жүгінетін адамдар мысалы жасырмайтын, мектепте мысалы мектептің мұғалім жұмыстан шығарып жіберді әртүрлі себептермен. Мен осы жерге келген кезде жергілікті кәсіподағы немесе бастаушы ұйымы араласады. Мысалы Жамбыл облысының білім ғылым қызметінің кәсіподағы деген бар. Осыларда өте бір ешқандай мына басқа облыстарда жоқ керемет осы заңгерлік қызмет бар осыларда. Солардың араласуымен әр жылдарда өтінесең, мысалы бір жылдарда 30 миллион, бір жылдарда 50 миллион, немесе 70 миллион мұғалімдердің ақшасын қайтарып беруге кәсіподақтың үлесі. Ал еңбек даулары деген кезде өндіріс орындарында болатын болса, ол жерде де әртүрлі келісім комиссиясы дегенде болады. Бір жағынан жұмыскерлер, екінші жағынан жұмыс берушілер. Екеуінің арасында келген кезде бұған да кәсіподағым араласа алады бұған дегенде. Бірақ барлығын деп заңның шеңберінде. Бұл жерде енді өзінің еңбек шарты бұзылып жататын болса, неге шарт бұзылды деп енді сотқа бергеннен бері татуласу орталығында шешеді деген қазір осы жерде жұмыстар жасап жатыр. Мұның алғашқы қанатқақты жобалары мысалы Қызылорда облысында жүзеге асып жатыр. Осыны айналып келген кезде кімнің құқығын қорғайды деген кезде кәсіпті қорғайды. Ол енді еңбек қатынасын реттеу деген өткен шақты келісім тұр атқару органдарында. Ол назарға тұрады. Заң бар. Және өзің ойла, кез келген адам құқықтық мәдениетінің жоғары сатысына көтеріліп кеткен жоқ. Олар кейбірде өзіне заңгерлік қажет еді. Кәсіподақ тегін қызмет көрсетеді осы уақыттарда. Бұл жөнінде әрбір салалық қоғамдық ұйымдардың барында заңгерлер жұмыс істейді. Және ол сізге тегін қызмет етеді. Өйткені мұның ар жағында мүшелік жарна деген бар ғой. Мүшелік жарна не үшін төлейсіз? Әйтпесе кәсіподақ тойда тегін мүшелік жарна жинайды. Сосын жолдама неге санаторий ма, басқа демалыстарды жолдама берумен шектеледі деген ол бір жақтаған ұғым, олай болмау керек. Ол да бар оның ішінде. Белгілі пайызын қайтарып отырып және оны жартысын төлеу деген мәселе бар. Бірақ айналып келгенде кәсіподақтан сіз бір қызық көріңіз ғой. Сіздің мүддеңізді қорғау үшін ол барлықта қазақша айтқанда кірпік қақпай сақ тұру керек деген сияқты әңгіме бар. Жалпы бұл еңбек беруші мен ұсынушы мен жұмысшылардың арасындағы болғанда бұл қоғам қалыптасқалы бері болып келе жатқан өмір ғой. Болады, түсінікті де. Ал енді қазіргі қазақ қоғамында, соның ішінде біздің Жамбыл облысында бұл әлбетте кездесіп тұратын жер. Жалпы қай салада еңбеккерлердің құқығы жиі бұзылады? Мысалы, мынандай деп айтады, өндіріс орындары бар, жекелеген, солар берешек. Мысалы, 3 миллион, 5 миллион деп шарт деп алайық. Не жалақысын бере алмайды, не басқа береді, соң бір күні банкротқа ұшырайды. Сол кезде кәсіподақ келеді көмекке. Сіз ана ол қалай құтылады ол? Ол мүлкін сату мүмкін, сөйтеді өзінің қарызын құтылуға күштеуі мүмкін. Сол кезде де жоқ, сіздің саған жасаған дүниеңізді, өніміңізді жасаған мына еңбек адамы. Бірінші соның анау қарыз берешегін қайтарыңыз. Сонан кейін болады деген талапты қоюға болады. Көбісі жаңағы салық бар, басқа бар, соны төлейді, соны сіздікке деп айтады ғой. Сосын екінші жағы бар. Бізде өзі бір кәсіподақтарына бастайды тастайды деген нәрсе емес. Әрбір нәрсеге белсенді кәсіподақ ұйымдар бар. Мен шынымды айтайын. Өте белсенді кәсіподақ ұйымдар бар бұл жөнде. Және өте құқықтық мәдениетті өте жақсы қалыптасқан және кәсіподақты жұмыс істетіп отыр олар. Өздері де жұмыс істеп отыр. Әрі сол арқылы кәсіподақты жұмыс. Осы жерінде жалпы кәсіподақ ұйымдарының талассыз көшбасшылары деген бар. Ұзақ жылдар істеген өз алдына бір төбе. Шынымен де кәсіподаққа жанында білімінде тәжірибесін жұмысы батқан адамдарды осы кәсіподақ мерекесі күнінде еске алсақ, солардың еңбегін құрметтеп тағы айтып өтсем артық жоқ қой деп ойлаймын. Қазір жалпы әр мекеменің өз кәсіподағы бар. Жалпы осы жаңа жүйе тиімді деп айтуға бола ма? Жалпы айланып келген кезде барлығының түпкі мақсаты бір еңбеккерлердің құқығын қорғау. Әрине, әрине. Ол енді ол. Мысалы Жамбыл облысында 1300-дей бастауыш кәсіподақ ұйымы бар. Бәріміз ғой енді көп мекемелерді қамтылған осылай. Енді осылардың жұмысын, қызметін немен өлшейсіз? Ойлап көрсеңіз, ең басты ана ішінде өндірістік кеңес деген болады. Сол өндіріс кеңесінің көпшілігі енді әрине мектептердің бәрінде өндіріс кеңесі бар. Ұжымдарда бұл енді өте бұлар сергек бұл мәселеде. Солары талапты орындау жөнінде бұлар күш салады әрине. Күш салмай тұрмайды ол жерде де. Және бір нәрсе деп отырмыз қазір кәсіподақтың қазір енжары болмаудың үлкен нәрсесі мына құқықтану мәселесінде мықты болу керек. Заңды қызмет жақсы жұмыс істеу керек.
Сосын кәсіп одағы комитеті әркімнің ығына жағылатын дүниеміз. Және өзінің ұсыныстарын барлығын сол жергілікті атқару органы немесе өндіріс орнына талап қоя білу керек. Ол енді айқайшу емес әрінде. Әркімде өзінің пікірін айтатын нәрсесі бар ғой. Ең бастысы сіздің алдыңызда еңбек шарт жасалды. Және ұжымдық шарт жасалды, өндірістік кеңес тұр, осылардың бәрін талабын қарап отыратын болсаңыз, қазақша айтқанда тырп етпейді. Жақсы. Жалпы мынау жұмысшылардың құқығын қорғайтын кәсіподақ ұйымынан өзге еңбек инспекциясы да бар ғой. Бар, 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 бар. Енді осы жерде ой туындайды. Қай мекеменің өзінің атқаратын функционалдық міндеттері бар? Бір-бірлеріңізді қалай толықтырасыздар? Мысалы, сенім сертификат деген бар, еңбек инспекциясының бірінің. Соған қол қоятын біреу кәсіподақ ұйымының мүшесі болады, біреу мүшесі болады соңында. Сенім сертификат дегенде, ол барлық заң талаптарын орындап отырған мекеме. Жұрдақау болма көрек. Ол ерден күні үлкен бір конкурстарға қатысу мүмкін, басқа да бір өндірістік байқауларға қатысу мүмкін. Сенім сертификаты өндірістік барлық Қазақстан заңдарын сақтап отырғандығын көрсетеді. Еңбек инспекциясын өзінің заңында өкілеттігі бар. Мысалы, кәсіп одақ қалай? Мысалы, еңбек инспекциясы қай мекеме қанша қарыз, қай мекемеде ұжымдық шарт жасалмай отырған еңбек инспекциясы оны байқайды, біле тексереді. Ал бізбен бірлесетін нәрсесі еңбек. Мысалы, қазір Қазақстан Республикасында еңбек шартын жасаңыздардың үлкен акция жүріп жатыр. Осыған бірден бір мұрындық болып отырған осы еңбек инспекциясы және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы, сол бәріміз бірлесіп және оған атамекен палатасы да кіреді. Айналып келген кезде бәрінің жұмысы бір, ал енді еңбек инспекциясы дегенде енді жасыратын жоқ. Ол үлкен мекеме, тегеуріні мекеме және ол заңды құқығы бар олардың, комиссиясы бар. Бірақ бар айналып келген кезде егер де шағым жасалмайтын болатын болса, кіре бермейді ғой есіктің бәріне. Егер шағым орындалатын болса, еңбек инспекциясының өкілеттігіне сай ол барлығын айта алады. Соның ішіндегі ең үлкен нәрсесі тірейтінде арқа сүйейтін еңбек шарты. Еңбек шарты ұжым шарты соны қарап отырған. Біз еңбек инспекциясын өте қазір былай болып отыр, бізде еңбек инспекциясы жаңа біздің Жамбыл облысындағы Баубек басқаратын әлеуметтік бағдарлама басқармасы, жаңағы палатамен бірдесіп Жамбыл облысының барлық ауданды бірге аралап жүрміз. Сол жердегі бәріміз үйлесетін бір ақ нәрсеміз еңбек қатынастарын реттеу деген мәселеге бірдесіп жүрміз осы жерде. Сондықтан еңбек инспекциясымен бірдей. Қай жерде бір жазатайым оқиға болды ма, еңбек инспекциясы бір және кәсіподаққа оны айтады, хабарлайды. Өйткені сол жерде кәсіподақ ұйымы бар ғой жерде. Жазатайым оқиғаны алдын алу деген байланысты еңбек қауіпсіздігінің үлкен бағдарлама бар. Жамбыл облысында бұл жөнінде бекітілген үш жақты комиссия бар. Әкімдікте Тимур Амантайұлы Жәңке басқаратын комиссия болады. Осылардың бәрі уағында қаралады, талқыланады. Күн тәртібінде қандай мәселе? Әсіресе мынау өзіңіз ойлаңыз, таңертең жұмысқа шыққан адамның аман есен келген қандай жақсы жазатайым болса, соны алдын алу керек. Жазатайым оқиғаның алдын алу деген өте ол еңбек қауіпсіздігінің мәселе жай ғана сөз болмайды ол жерде. Ол жерде еңбек қауіпсіздігін қанша техникалық инспекторлар жұмыс істейді. Технологиялық инспекторлардың жылда олардың білімін жетілдіру үшін, олардың құқықтық жағынан сауаттандыру үшін қаншама семинар, лекция өтеді, осының бәрін жүзеге асыруға кәсіподақ ұйымдары қатысады. Әсіресе техника инспекторлар бұл жерде көп жұмыс істейді. Өзіңіз білесіз, қазір біздің елде шағын және орта кәсіпкерлікке үлкен мән беріліп отыр, елбасы қатты қолдайды. Бір өкініштісі, осындай шағын кәсіпкерлікпен айналысатын азаматтар өзінің қол астындағы еңбеккерлеріне еңбек шартын жасай бермейді. Кейін дау туып жатады. Жалақысын төлеуге байланысты тағысын тағылар. Бұл мұны өте дұрыс айтып отырсыз, өте өзекті мәселе. Өте өзекті. Шағын орта бизнес дегенде жекеменшік қой, иә, өздерінің жасап отырған нәрсесі. Мемлекет қамқорлық жасап отыр оларға. Мысалы, бүгінде бір болған әңгімеде ол кезде бір біздің кәсіподақтың біраз кісілері айтты, оның ішінде мен де өз пікірімді қосам. Мәселен, айтайық, Тараз қаласында қанша мейрамхана бар, қанша кафе бар? 200 ба, 300 ба, 500 ба, 600 ба? А соларда барлық, мысалы, кейбіреулерінде, мысалы, 5 адамға ғана шарт жасай салу мүмкін еңбе қалған адамдар. Сіз енді күнде тойға бармасаңыз да барасыз ғой тойға, сонда сізге кемінде 40-50 сізге даяшы жұмыс істеуі мүмкін. А солар қарасаңыз, студенттер, колледждің оқушылары деген сияқты. А солармен еңбе шарт жасалып отыр ма, салық төлеп отыр ма? Екінші жағы бар. Бұл жерде ең бәсігі немен құқықтық сипаты бар, келісім шартпен жұмыс қалу деген бар. Оның ар жағында өзін өзі қамтуды адамдардың несін тобын табуды мәселе болып отыр ғой. Егер де сізде еңбек шарт жасалмайтын болатын болса, салық төлемдерден жалтырады. Екіншіден сізге ешқандай жаңа ауырып уақытша ауырып қалатын болса, оған төлемейді. Медициналық ода жоқ, сақтандыруға ода төлемейді. Көріңіз қандай проблема. Еңбек шартын жасау деген адамның өзіне керек.
Және сол арқылы қоғамның мәдениеті қалыптасады адамдарға. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, шағын орта бизнестің бір түрін айтып отырмын. Көп мұндайлар. Қазір де бізде Жамбыл облысы кәсіподақтар бірлестігі, кәсіподақтар федерациясының еңбек шартын жасау деген бағдарламаны жүзеге асыруға талап қойып отырған себеп осы. Және бұл ғана емес, біздің әлеуметтік еңбек қорғау министрлігінің осы жөнінде үлкен іс-шаралар бар. Қазір осының бәрі осыған келе жатыр. Өйткені адамдар түсіну керек. Өзіне еңбек шартын жасау деген өзіне кепілдік жасау деген жақсы өмірінде болашағы. Демек әрбір еңбеккер жұмысқа барған азамат бұны талап етуге құқысы бар. Әрине. Еңбек шартын жасау. Әрине. А егер ертең сізге зейнетақыға төленбесе, онда не болады? Ертең сізге медициналық сақтандыруға төленбесе не болады? Но жарайды. Өте қиын жағдайда ол жедел жәрдем көрсетеді. Бірақ ертең басқаша болуы мүмкін. Сіз енді қалтаңыздан қалай төлейсіз оның бірі? Еңбек шартын жасаудан бас тартса, азаматтар кімдерге шағымдана алып жалпы олар? Еңбек шартынан бас тартатын болса, тиісті мемлекеттік атқару органдары бар. Кәсіподақ ұйымына да жарайды. Сіздерге де бар ғой. Болады. Кәсіподақ ұйымы өзі дабыл қаға алады бұл жөнінде. Өйткені шағым түсіп тұр ғой. Айтатын адрес мекен жайы бар, және ол лайықты азаматтық тұлға. Мынау қазір қарап отырсаңыз, интернет қатты дамыған заман ғой. Қай жағдай болмасын, оны жариялап жатады. Бақ беттерінде де көп жазады. Сол жерде жалпы мынау еңбек берушілердің құқығы қазір көбірек қорғалып кеткен деген мәселені жиі көтеріп жатады. Жұмыскерлердің, жұмыс берушілердің құқығы мына жұмысшыларға қарағанда көбірек қорғалған дейді. Сол себепті кәсіподақ ұйым керек. Кәсіподақ ұйымы құрылатын болатын болса, кәсіподақ ұйымы талап етуге мүмкіндік бар. Жаңа мен айтып отырған сияқты, еңбек шарты, ұжымдық шарты, және өндіріс кеңестері ол жерде жұмыс істейді. Және кәсіподақ ұйымы еңбек адамының қауіпсіздігін, еңбек адамды жақсы өмір сүру лайықты еңбек шарттарын жасауға бірден бір мүдделі, сонда кәсіподақ ұйымы болып тұрады. Мен кәсіподақ ұйымында жеке қызықтырайын деп отырмын. Жалпы кәсіподақ ұйымының қажеттілігіне ешкім жоққа шығарамайды. Ана бір пайыздық жалақысынан жаңағы жарна төлеуге деген мәселе үлкен ауыр болып тиюі мүмкін оларды. Бірақ әрқалай әр жерде өздерінің жаңағы пайыздық жаңағы 60-70-80 процентін пайызын өзінің жаңағы бастауыш ұйымға қалдырып отырған салалық кәсіподақ ұйымдар да бар. Олар да жұмыс істейді, олар да көмектеседі. Және ол айналып келген кезде қазір кәсіподақта ұзақ жұмыс істеген кісілер бар. Осылардың бәрі қиын кезеңдерден өтті. Жалпы кәсіподақта басқа да өмірде болса да егемендіктің егін алдында түрлі қиындықтарға тап келгені бар. Оны білесіз, кәсіподақтарда кезінде қаншама дүние мүліктер болды бір кезде. Қазір енді олай емес, бірақ сонда да қалғандарын сақтауға, көздің қарашығындай сақтауға ұмтылып қана тұр. Сондықтан да кәсіподақ ұйымына көзқарас қазір жаңғырту, тура рухани жаңғыру деген сияқты. Қазір ойлаңыз, цифрлы Қазақстан бағдарламасы жүзеге асқан кезде жасанды интеллекттер, роботтар, басқа электрондар келе жатыр ғой. Ертең кейбір жұмыс орындарына адам керек болмай қалады. Оғында алдын ала сақтандыру керек. Сондықтан дағды қазір жұмыс жүрген адамдардың қанша орта мектеп білім деңгейінде көбісі қалып қойған осы деңгейде. Дағды мен бейімі жоқ. Ертең үлгере алмайды. Сондықтан да осы мемлекеттік бағдарламалы бар. Және еңбек елбасының жолдауы бар. Және осы әлеуметтік бес бастама бар. Осының бәрі кәдімгі сіз бен біз осы отанды қанша жақсы көріп, отанның қоғам қанша игілік жасаймын десең, осының бәрі де кәсіподақ араласады ғой. Кәсіподақпен сіз бен біз. Мейрамбек Мылтықбайұлы, жалпы еңбекшілердің құқығын қорғаудағы сіздердің рөлдеріңізді ешкім жоққа шығармайды. Бірақ бір ойланатын нәрсе, сіздер мысалы үкіметтік ұйымға жатпайсыздар. Үкіметтік ұйымға жатпағаннан кейін өз-өзіне сұрақ туындайды. Жаңағыдай осы еңбекшілердің құқығын қорғауда тіпті іс сотқа дейін жеткен кезде сіздердің көп жағдайда қауқарларыңыз осы сіздердің статустарыңызға қарап бір кер әсерін тигізбей ма деген мәселе. Жоқ, өзінде бар. Мысалы үкіметтік емес ұйымдар туралы заң бар, соның ішінде кәсіподақ ұйымдар бөлек заң бұл. Сіздер бір төбесіздер ғой жалпы. Дұрыс айтасыз. Бұл дара заң. Сол дара заң бойынша ол кәсіподақ сотқа дейін береді. Өткенде мысалы жаңа татуласу орталығы ашылғанда жоғарғы сот басшылығы және федерат басшылығы жанында үлкен сондай жиын болды. Осы да кәсіподақ ұйымдарын араласу деген мәселеге келген кезде заңдық тұрғыдан онда да жаңағы татуласу орталығы жұмыс істейді, сотқа дейінгі шешу мәселесі. Ал сотқа барғанда да барарады, өйткені заңдық көмекті тегін жасайды ғой кәсіподақ. Сондықтан да осы жағынан да арқа сүйеуге болады. Бұл жөнінде сөзім басында айттым, бір ғана мысалы жаңағы білім ғылым қызметкерлерінің кәсіподағының заңгерлері қаншама дүниені алып кетіп жатқаны. Соны оларды да әртүрлі мысалы жалақын төлеу, қосымша үстеме төлеу деген мәселеде заңдық талаптар бар ғой. Кейбіреулер орындамауы мүмкін. Сол кезде кәсіподақ айтады, жоқ кешіріңіз, сіз мынаны орындап отырған жоқсыз дегенде оған әрине біліктілік керек оның бәріне. Енді мынау 10-маусым сіздердің төл мерекелеріңіз екенін білеміз. Жалпы
осы үлкен мереке қарсаңында, кәсіби мерекелеріңіздің қарсаңында өз тараптарыңыздан қандай шараны қолға алып жатырсыздар? Бізде мынандай бірнеше ай болды. Кәсіподақтардың еңбек адамын танытудағы рөлі деген үлкен бір циклды хабар демекші, циклды хабар нелер кездесулер ұйымдастырып отырмын. Жалпы қоғам мына қоғам тұлғалармен нәр алады. Тұлғаларға қарап еліктейді. Осы шын мәнінде патриот деген нәрсені біз кейбірде басқаша түсініп қой. Патриот деген отанға адал қызмет етудің ең үлкен нәрсесі. Мысалы Жамбыл облысында ең әйгілі тұлғалардың бірі қазфосфат жауапкершілік серіктестігінің бас директоры Қазақстан еңбегі Мұқаш Ескендіров бауырымыз. Осы азамат Ескендіров Мұқаш Нұрқұлан ойлы аудандардың бәрін аралап Тараз қаласын бір мен сізден кәсіподақ ұйымдарының ұйымдастыруымен басқалар емес кәсіподақ ұйымдарының осындайлар жасап отырған бір үлкен акциямыз бар жасап жатқан осында. Сосын осы мерекенің қарсаңында жаңағы бастаушы ұйымдардың рөлін атқару жөнінде көп түрлі жұмыстар да. Бастаушы ұйымдар көп арқа сүйеу керек, бастаушы ұйымдар білу керек адамдар кім екенін, олар қалай көмек жасайтынын. Тағы бір нәрсе еңбек шартын жасаңыз дегенді айттым. Еңбек қауіпсіз деген мәселе міндетті түрде әсіресе мына цифрлы Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыруға көп жұмыс жасап жатыр кәсіподақтардың. Алып зауыттарда, фабрикаларда кездесу кәсіподақтардың ондай лидерлер бар, санасатын лидерлер бар осы жақта. Енді біз бірнеше күннен бері жаңа қоғамдық қабылдау жасап жатырмыз. Осы сосын ақпараттық насихат жұмыстарға араласып отырмыз. Сізбен бізбен сұхбатымыз осыған кіреді. Сосын күнеге шығаны осы кәсіподақ ұйымдарының жетекшілерін Жамбыл облысының әкімі Асқар Есебол Мырза Ахмет арнайы қабылдады. Кәсіподақ ұйымдарының атқаратын қызметтерімен бірге біздің көкейімізде жүрген кейбір өзекті мәселе тұрғыларда ол кісі пікір алысты және оны дұрыс қабылдан оң шешуге ықпал жасауға сол жерде әңгіме болды. Осының бәрі сарады. Енді салтанатты жиналыс, енді көшбасшыларды, үздік шыққан адамдарды тиісті марапаттау деген өз әлемі бар. Сондықтан да қазіргі дәстүр бар ғой. Иә, бұрыннан қалыптасқан дәстүр бар. Соның ішінде осы эфирді пайдаланып отырып, кәсіподақ ұйымдарына көп еңбек сіңірген кісілер бар. Ұзақ жылдар істеген, шынымен де жастай деген сол кісілердің бәрін мерекесімен құттықтаймын. Біз ол кісілерге мен құрметтейміз ол кісілер. Ол кісілерге біз қарызбыз. Ендігі бүгінгі кәсіподақтар қызмет етіп отқан жұмыстың бәрі жаңару жолында, жаңғырту жолында. Оның арасында сапалы кадрлар деген мәселелер де бар. Онда жоққа шығару болмайды. Сондықтан да мереке құтты болсын. Осы кәсіподақтар күнінде Тараз көшесінде шықсаң біз билбордтарымыз іліп тұр. Соның өзін көргенде кәсіподақ деген сөз еске түседі ғой. Сонда кәсіподақ мен қорғаушым еңбеккерлердің тірегі қоғамдық құндылықтардың қамқоршысы деп санаймын. Рахмет, Мейрамбек Мылтықбайұлы, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге біз де сіздерді келе жатқан төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Қарапайым еңбекшілердің құқығын қорғау барысындағы еңбектеріңізге, жұмыстарыңызға тек қана жеміс және сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бірінші студия өзінің апта соңындағы жұмысын осылай түйіндеді. Басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын.